Әр таң сайын ТДК 42 арнасының шымылдығын ашатын қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасы әдеттегідей өз жұмысын бастайды. Қызықты жаңалықтарыңыз, көрсетер қол бұйымдарыңыз, әсерлі әңгімелеріңіз болса бағдарламамызға қонаққа шақырамыз. Әсерлі әңгіме, әуезді ән, танымдық сюжет, әлемдік ақпарат, жағымды жаңалық бұның бәрі де қайырлы таң бағдарламасында. Құрметті телекөрермендер, сіздермен бірге жарты сағат ішінде болатын Жадыра Жандарбекқызы және де Наурызбек Ілесов. О, туған жер, қадіріңді кім білген? Мен қырыңнан теруш едім бүлдірген, сенде өткізген артық екен бір күнім, басқа жерде той тойлаған мың күннен деп ақындарымыз бекерден бекер айтпаса керек. Осы Наурызбек, мен Оралдан алыс кетсем қатты сағынам. Жадыра, саған бүгін не болған? Таңмен таласып туған жеріңді жырлап. Біздің Оралымыздың табиғатына, сұлулығына еш нәрсе жетпейді, Наурызбек. Иә, Жадыра, бұл сенің айтқан сөзіңе мен толықтай қосыламын. Шынында қазақта сөз бар ғой, өзге елдің түтінінен өз елінің оты артық деп. Белгілі ақын ағамыз, ол менің Орал қалам, Орал қалам көне музей секілді тоналмаған деп жырлаған Орал шаһарының әсемдігі шынымен де көз тойырлықтай қызығарлық нәрсе. Ендеше, құрметті көрермендер, Оралымыздың әсем табиғатымен, көріністерімен келесі бейнеүзігімізде көрсететін боламыз. Ендеше бірге тамашалайық. Парк Кируа мәдениет және демалыс саябағы 1839 жылы қала маңындағы Шоқтоғай ішінде пайда болды. Онда оранжерея, павильондар мен наказной атаманның резиденциясы әскери саяжай салынды. Осы жерде концерттер ұйымдастырып, халықтық сауық сайрандар өткізген. 20-шы жылдардың басында 1 мамыр мейрамы заңды түрде атап өтіле бастады. Саябақта Орал қаласы мен жасты емен сақталған. Діңгегі екі құшақ болатын зор емен қазіргі жасыл театр қоршауы ішінде, кезінде Шаляпин ән салған эстрада жанында тұр. Атайан атындағы қалалық стадион 1936 жылы салынған. 1968 жылы стадионда 10,000 көрерменге арналған ағаш орындықтар мен екі трубина салынған. Стадион қала тұрғындарының сүйікті орнына айналды. Мұнда жазғы мезгілде футбол, гандбол, волейбол, жеңіл атлетика бойынша жарыстар өткізілсе, қыста допты хоккейден жарыстар өткізіледі. Сонымен бірге стадионда мәдени көпшілік шаралар да ұйымдастырылып отырады. 1997 жылы Орал қаласының құрметті азаматы Зенит зауытының директоры Петр Атаянның мерейтойы құрметіне және оның дене шынықтыру спорт саласындағы сіңірген еңбегі үшін стадионға оның аты берілген. 1998 жылы жасөспірімдер арасында допты хоккейден әлем чемпионаты өткізілді. Ірімшік өте ертеде біздің заманымызға дейін шамамен 5000 жылдықта 1 Азияның оңтүстік батысында қолданысқа ене бастады. Ал кейіннен Түркияның, Иранның, Ирактың таулы аймақтарында жасала бастаған екен. 1 ірімшік ешкінің сөтінен де алынған және де оның ірімшігі өте сондай жұмсақ болып келеді екен. Жадыра, сонымен қатар ерте кезде тоңазытқыштар болмағандықтан бұл өнімді адамдар тезірек бұзып алатын екен. Ал одан кейін бертін келе бұл ірімшіктің ең көпке ұзаққа сақталатын түрлерін жасап шығарды. Бұл ірімшік өнімі сонымен қатар жерорта елдерінде де танымал екен қазіргі таңда. Сонымен қатар ірімшіктің ең көп таралған түрі сиыр сүтінен жасалған ірімшік. Бұл тек қана сиыр өнімінен ғана емес, сонымен қатар жылқы, қой, ешкі сүттерінен де алынады. Ендеше, құрметті көрермендер, осы өнімнің адам ағзасына тигізер пайдасы туралы келесі бейнематериалымызда көрсететін боламыз. Ендеше, назарымызды экранға салайық. Ірімшік сиыр, қой немесе ешкі сүтінен жасалады. Сүттің сапасына, өңделуі мен дайындалу әдістеріне байланысты ірімшік мәйекті және балқытылған деп бөлінеді. Мәйекті ірімшіктің өзі қатты, жұмсақ, тұзды және қышқыл болады. Бұл тағамның құрамында ақуыз бен май, сондай-ақ аса пайдалы амин қышқылы, кальций және фосфор тұздары мол. Ірімшік барлық жастағы адамдарға пайдалы. Мамандардың айтуынша, ол ағзаға 99%-ға дейін сіңеді. Ірімшік тыныс алу, жүрек ауруларының алдын алуда, көздің көру қабілетін жақсартады. Сонымен қатар тыныс алу жолдарын жақсартады. Жүйкенің тыныштылығын қамтамасыз етеді. Және де оның құрамында кальций, Д дәрумені көп болуына байланысты, яғни сүйек пен тістің өсуіне жақсы әсер етеді.
Ірімшік нәрілігі 2500-4500 килокалория аралығында, ал майлылығы құрғақ тағаммен салыстырғанда 60%-ға дейін жоғары. Құрамда минералды заттар А, В, Е, В1, В2 дәрументтері бар. Сапасы алдымен сүтке байланысты. Ірімшік қамырына сары түс беру үшін құрамына анатол бояуын қосады. Дайындалған сүтті 33 градус температурада қыздырып, алдымен аштықы сәлден соң майекті фермент қосылады. Оның әсерінен сүтте ұйу процесі жүреді. Сондай-ақ бұл тағамның сапасы тұздалуына байланысты. Тұзы ірімшіктегі микробиологиялық және биохимиялық процестерді реттейді, дәмін келтіреді. Осыған байланысты ірімшіктер алуан түрлі болып келеді. Көктем келісімен ару біткен құлпыра бастайды. Шындығында әйел адамы сұлулыққа құмар ғой. Сонымен қатар әйел адам сыйластықты да сыйлық алғанды да ұнатады. Ендеше әйел адамға алатын сыйлықтың таңдаудың өзі бір өнер. Олар не нәрсені қалайды, не нәрсеге құмар. Ендеше келесі бейнеүзігімізде осы туралы айтатын боламыз. Бірге тамашалайық. Гүлдер не түрлі құлпырады, жетілді. Барлық дала өртеніп бара жатқан секілді. Табиғаттың тамаша тартуының бірі осы өлеңге арқау болған гүлдер. Көңіліміз тасып, шабыттанғанда көңілдегі сөзді дәл жеткізе алатын да осы гүлдер. Дегенмен жақыныңызға қуаныш сыйлау үшін тарту етер осы сыйымызды қаншалықты дұрыс таңдап жүрміз. Ну я думаю, что для любимой девушки. Егер сіз үлкен кісіге, әжеңізге қонаққа бара жатсаңыз, онда гүл шоқтары барынша жеңіл, жылы түсті болғаны дұрыс. Мұндай түстердің алар орны ерекше. Себебі сыйыңызды қабыл алушының жасына деген құрмет байқалып тұрады. Ал егер бойжеткенге сыйлайтын болсаңыз, оның жөні бөлек. Барынша жұмсақ түстерден жасалған букет болса, жастықтың белгісіндей болып, құрбыңыздың ажарын ашып, жадырата түседі. Мысалы, үйлену тойына немесе банкетке баратын болсаңыз, барынша үлкен әрі әдемі гүлдерді топтастырған жөн. Себебі үлкен ортаға кіргенде қолыңыздағы гүл тым кішкентай болса, бірден ыңғайсыздық тудырады. Ал мейрамханаға немесе саябақта кездесудің реті келіп жатса, керісінше кішкентай әрі әдемі европалық букетті сыйға тартыңыз. Кез келген мерекенің көркін кіргізіп, қуаныштың бесігіндей болған гүл атаулының қазірде жер бетінде 258650-ден астам түрі бар. Осыншама мол таңдануға кезіккенде сыйға тартуға жарайтынын қалай ажыратуға болады және мерекелерге қандай гүлдерді сыйға тартқан дұрыс? Енді бүгін осы гүлді анашыма алып отырмын. Енді қыз сегіз наурыз мейрамына енді әйел заты енді көбіне гүлмен теңестіріледі ғой. Сондықтан да осы өзім анашыма роза гүлін алып қуантқым келіп тұр. Адамзат өмірінде гүл осыдан 4000 жыл бұрын пайда болған. Орта ғасырда гүл өсіру сыйлы мамандықтардың бірі ретінде саналған. Гүлді түрі ағзаға теңеу тегін емес. Себебі кейбір гүлдер ауруға шалдықса, адам сияқты қызуы көтеріліп, тыныс алуы тарыла түсетінде анықталған. Осылай таңғажайып сыр мен сиқырға толы гүлді кейде бір сәттік қуаныш үшін кестіртіп алып, жақынымызды қуантамыз. Гүлді таңдап сыйлай білу адамның талғамын ғана емес, оның мәдениеттілігінен де хабар беретінін ұмытпаңыз. Сіз сыйлаған гүлдер әрдайым қуанышқа бөлеп, көтеріңкі көңілге ұялата берсін. Бала дүниеге келгенде әр саналы отбасы оған жарасымды әрі әдемі есім қоюға тырысады. Кейбірі заманына сай ел арасында кең тараған есімдерді қойып жатса, ал кейбіреулері ата-бабаларымыздың ұлы тұлғалардың есімдерін қойып жатады. Ал біздер бүгін салт-дәстүріміздің бірі есім қою туралы айтатын боламыз. Ендеше құрметті көрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Қазақ халқының ерекше бір көңіл бөлетін ғұрыптарының бірі өмірге жаңа келген бөпеге ат қою. Әрбір ата-ана өзінің баласына әдемі әрі мағыналы есімді қоюды қалайды. Сондықтан болар ырымшыл халқымыз перзентіне қол бастаған батырлардың, сөз бастаған шешендердің, ел бастаған билердің жез таңдай, күміс көмей әнші жыршылардың атын қоюға тырысады. Балаға ат қойған кезде кез келген адамға емес, тағы да сол ырым қылып, көпті көрген ел ағаларына, айналасына сыйлы, аузы дуалы кісілерге немесе ауыл молдасына қойдыртып жатады. Қырықтың бірі Қыдыр деп келіп қалған қонағына да ырымдап ат қойғызған екен. Ат қою жеңіл желпі іс емес, сондықтан балаға лайықты әдемі есімдер қойған жөн. Баланың әкесі немесе атасы немесе ауыл ақсақалы яки діни сауатты молда имам баланы қолына алып, бетін құбылаға бұрып, бисмилла деп бастап, орта дауыспен азанды толық айтады, қамат түсіріледі. Баланың оң сосын сол құлағына үш рет есімін атап, Құран оқып бата қылады. Ел арасында таралған басқа да тәсіл болуы мүмкін, бірақ ең негізгісі үш нәрсе сақталуы тиіс.
азан айту, қамат түсіру, есімін оң және сол құлағына атап бата жасау. Артынан ағайын туыс, жекжат жұраға тағы да басқалары жиналып, дастархан жайылып, Құран оқылып, дәм ас беріледі. Әнетбейде еліңнің ағасы бол, халқыңның қазыбектей данасы бол. Жер суды жау қалмақтан қорғап қалған бөгенбайдай жұртыңның панасы бол. Ер сырымдай халқыңның көсемі бол, 90 бейдей, 300-дің шешені бол, керейде белгібайдай білекті бол. Беріште Исатайдай, жүректі бол деген секілді тілектер айтылады. Ел жұртыңа қызмет етер, азамат болғайсың алтының. Біздің арнамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, қайырлы таң демекпіз. Тұрақты көрермендеріміз үшін қызғылықты бейне сюжеттерді ұсынуға шаршамайтын біздің түсірілім тобымыз бұл жолы қызбалдардың сөмкесінде не бар, не жасырулы деген қызықты сұрақтар турасында жауап іздемек. Шындығында әйел адамдардың сөмкесінде бәрі бар. Осы сұрақ турасында біздің келесі бейне үзігіміз жауап бермек. Бүгінде сөмкенің әдемілігімен, пішінімен ешкімді де таңғалдыра алмайсыз. Сөмке әйелдерге ерекше сән беретін аксессуарлардың бірі ғана емес. Күнделікті қажетті заттарының бірі екені даусыз. Дүкендер сөрелерінде неше түрлі сөмкелер көздің жауын алады. Оларға қарап, иелерінің мінез құлқынан, тіпті кейбір сырларынан да хабардар бола аламыз. Көлемді сөмке. Кейбіреулер бар дүниесін косметика, жеңіл сүлгі, блокнот, түрлі қалам, тағы басқа керек болсын, болмасын, қажет болып қалуы мүмкін деп толтырып салып алады. Немесе дүкеннен бір нәрсе алып қалуы мүмкін деп ойлайды. Мұндай әйелдер отбасының бүкіл ауыртпалығын ауыр сөмкесімен бірге мойнына асып арқалайтын жандар. Орташа көлемді. Біреулер орташа көлемді сөмке ұстағанмен ішкі бөліктері көп сөмкені ұнатады. Яғни құпиясы, ішкі сезімінің қалтарысы көп болуы ықтимал. Кішкентай сөмке, шағын сөмке ұстайтындарды бақытты жандар десек те болады. Себебі олар сөмкесіне тек бір ерін талабын, тарағын салып жүруі мүмкін. Көбіне сәнді, стильді болып көрінуді қалайтын жандар. Шаруашылық заттарын, азық-түлікті отбасының басқа адамдары тасиды. Сөмкелердің де түр-түсі көп сырға айғақ бола алады. Бұрын аяқ киімнің түсі қандай болса, сөмкенің де түсі сондай болу керек болса, қазір бұл қағида ескіріп қалғаны баршаңызға мәлім. Ашық түсті сөмке ұстайтындар сәнді, әдемі жүруге қысылмайтын, елдің көзіне жарқырап түскенді қалайтын батылдар. Ал қара, қоңыр, сұр түсті сөмкелерді таңдайтындар неғұрлым елеусіз, көзге түскеннен қашып жүретін момын жандар болуы мүмкін. Сонымен сіз қандай жансыз? Сөмкеңізге қарап ойланып көріңіз. Егер батыл, бақытты әйел заты болсаңыз, біз оған қуаныштымыз. Ал егер керісінше болса, ойланып көріңіз. Неден қысыласыз? Өміріңізді өзгерту өз қолыңызда. Бірінші қадам сөмкеден басталуы мүмкін. Балалар гаджетпен көп уақыт ойнаған кезде олардың жүйке жүйесі мен ойлау қабілетіне зиян келтіріледі. Сондай-ақ мамандар мұндай құрылғылардан бөлінетін сәуленің бас ауруына, ұйқысыздыққа, ойлау және көру қабілетіне зиян келтіретінін анықтаған екен. Сондықтан да құрметті көрермендер, балаларыңызға гаджетті беруден бас тартқаныңыз жөн. Иә, кейбір гаджетті бір сағаттан артық қолдануға болмайды. Буыны қатпаған балаға бұның зияны өте көп. Сондықтан балаңызды одан да табиғат аясында демалтқаныңыз жөн. Құрметті көрермендер, егер де балаларыңыздың денсаулығы өздеріңізге маңызды болса, ұялы телефондарды балаларыңызға жақындатпаңыздар. Жұмбақ айтып табысатын, әнжір айтып жарысатын, асыр салып далада тай құлындай шапсатын қазағымыздың балдырған ұландары. Ата-ананың құлықсыздығынан ұялы телефон ойынына құмартты. Құмартқан соншалық қой десе қоймай, зар еңірей кететіні үйреншікті жағдай болып қалды. Ендеше ойындар әлемінде балалар соншалықты құмартатын біз сезе білмейтін қандай бір қасиет бар екен? Оның балаларға зияны қаншалықты? Алдымен телефондағы ойын деген не сұрағына жауап іздеп көрейік. Телефон ойындары құрылымы қарапайым. Балалар оңай игеретін, адам қиялындағы дүниені елестете алатын, баурау қуаты күшті, құмарлыққа ұрындыратын ойын түрі. Ғалымдардың зерттеуінше кішкентай балаларды ересек адаммен салыстырғанда, балалардың барша дене бітімі, жүйке талшықтары өсіп жетілу мезгілінде болғандықтан, радиациялық сәуледен зияндалуы ересек адамнан жоғары болады. Кішкентай балалардың бас сүйегі біршама жұқа болатындықтан, радиациялық сәуледен зияндалуы ересек адамнан жоғары болады. Бала денесіндегі су құрамы ересек адамдармен салыстырғанда мол болатындықтан, радиациялық
сәуледен зияндалуы ересек адаммен салыстырғанда бір шама жоғары болады екен. Сол себепті телефоннан шыққан радиациялық сәуле балалардың денсаулығына, ақыл ойына оңай кері әсерін тигізеді. Денсаулығына болған зияны мойын төмен салбыратып, ұзақ уақыт бір орында отыру балалардың дене бітімінің түзу өспеуіне ықпал жасайды. Уақыт ұзарса балалардың көзіне зиян келтіреді, қосымша ауру тудырады. Ақыл ойына болған зияны, яғни ата-анасымен әңгімелесу, ақыл насихаттың да орайынан айырылып, жабырқау, қырсық, жат мінездерді қалыптастырады. Балалар телефон не компьютер ойындарын ойнауда ата-анасынан, маңындағы адамдардан үйренеді. Сондықтан ата-аналар өздерінен бастап телефоннан ойын ойнауды тоқтату керек. Оның үстіне балалардың қандай адаммен араласқанына, нені үйренгеніне назар аудару қажет. Қазіргі балалар зердесі ерте ашылған. Телефон ойындарын ойнауды тез әрі жақсы игереді дейтін, негізсіз көзқарастан аулақ болып, залалсыз ойыншықпен ойнатып, спортпен айналысуға шабыттандырып, сау денелі болып өсіп жетілуін қадағалаған жөн. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің студиямыздың қонағы жас талант иесі, қазақ арулары көп ұстай бермейтін гитара аспабын бүгінде өзінің жанына серік етіп жүрген Бимағанбетова Салтанат аруымыз бүгінгі біздің студиямыздың қонағы. Студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Таңға көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Енді біз алғашқы сұрағымызды өзіңізден бастасақ дейміз. Жалпы өзіңіздің туған жеріңіз қайда өсіп өндіңіз? Сол туралы айта өтсеңіз бізге. Батыс қазақстан облысы, Ақтөбе қаласында Ойыл ауданында дүниеге келдім. Қазіргі кезде осы Орал қаласының Қазталовка ауданы Ақпатер ауылында тұрамын. Оқыған жеріңіз? Оқыған жерім Мұхаммед Өтемісов атындағы Батыс қазақстан мемлекеттік университетінде филология факультетінде оқып бітірдім. Қазіргі таңда осы сол университеттің дене тәрбиесі кафедрасында лаборант қызметін атқарамын. Бәрекелді. Жалпы осы аспап түріне қызығушылығыңыз қашан пайда болды? Бұл аспап түріне қызығушылығым мына университетте оқып жүрген кезде бірінші курс бітіргеннен кейін басталды. Жаңағы интернет желісінен көптеген жаңағы видеоларды көру арқылы қызығушылығым арта бастады. Өзіңіз үйрендіңіз? Өзім интернеттен қарап, және енді кейбір адамдардың ықпалы болады ғой. Ағайлардан бір-екі адамдарын көрсетіп жүрген жаңағы сабақ алып жаңағы сол кісілерден сабақ алу арқылы үйрендім, және көбіне жаңағы интернет желісі пайдалану арқылы, видео уроктар арқылы үйрендім. Жалпы Салтанат, сізді әлеуметтік желілер арқылы көпшілікке танымасыз. Ал жалпы сіздің анкетаңызға қарайтын болсақ, мана өзіңіз айтқандай филолог мамансыз, тіл мамансыз. Яғни бұл гитара өнері мен филология, тіл мамандығының екеуінің арасында бір ұқсастықтар бар ма? Екі өнерді қатар алып жүру қиыншылық тудырмай ма өзіңізге? Жоқ, ешқандай қиыншылық тудырмайды. Мен қазақ тілі мен әдебиеті мамандығын оқып бітірдім. Және бұл мамандық маған өте пайдалы. Ән айтқан кезде, себебі мен жаңағы әннің сөзін қарап, біріншіден жаңа сапалы ән таңдауда сөздің құдіретін жақсы түсіну керек, маған мүмкіндік берді деп ойлаймын. Ал енді Салтанат, біздің өзіміздің көрермендерімізге арнап, бізге арнап бір ән шырқасаңыз. La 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 аңсары жанға тағдырдай үмгіл берермен. Жуғын атын кәусәр барма, ақ қанатын кір дегенде. Сен сені жүрамын, о берсең де шөлдегенде,
бас тартпаймын сен дегенде. Оу берсең де шөл дегенде, бас тартпаймын сен дегенде. Жасапқа саласаң да, мен өзіңді сүйіп өтем, сені сүймеу күйік екен. Мен өзіңді сүйіп өтем, сені сүймеу күйік екен. Өте керемет. Дауыс деген қайда жатыр деші, Наурызбек? Салтанат, сізге гитара тарту шеберлігінде керемет дауысты да берген екен. Неге бұл дауысты үлкен сахналарда барып бағын сынап көрмеске? Алда жоспарларыңыз бар ма сондай? Болашақта болады деп ойлаймын. Әзірге осы тек жұмыспен жүрік. Бұл тек сізге өзіңізге хобби ретінде жаныңызға алып жүрсіз ғой. Хобби ретінде. Енді алға қойған қандай жоспарыңыз бар? Қандай мақсатыңыз бар жалпы өзіңіздің? Келесі жылы, осы келесі оқу жылы Алла қаласа, осы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің музыкалық біліміне тапсырам ба деген ойым бар. Әрине, бағымды сынап көрем. Осы өнеріңізді дамытып, бір-бір биік шыңды бағындыру мақсатында. Биік шыңдарды бағындырам деп ойлаймын, әрине. Иә, Салтанат, бүгін біздің студиямызға келіп, өзіңіздің сырыңызбен бөліскеніңізге мың алғыс айтамыз. Рахмет сіздерге көп. Мінекей, құрметті көрермендер, бізге берілген аз ғана уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге тағы да сала кетейік, бүгін наурыз айының 3-ші жұлдызы күн бейсенбі. Ендеше жұмыс аптасының бейсенбі күні сіздерге жағымды әсер сыйласын деген ізгі ниетпен біз сіздермен қоштасамыз. Амандықта жүздескенше ағайын. ТДК 42 телеарнасы әрдайымда қосылу болсын.